Елорда іргесіндегі 69-шы мектеп гимназияда он саусағынан өнер тамған мұғалім көп. Бірі ұстаздықпен қата, ұсталықты қолға алса, енді бірі тоқыма өнерін хобби қылып жүр. Бүгінгі кейіпкеріміз бос уақытында үйлердің қабырғаларына сурет салады. Толығырақ тілшіміз тарқатсын. Назерке Кемел Ақышев атындағы 69-шы мектеп гимназияда бастауыш сынып мұғалімі болып жұмыс істейді. Еңбек жолын 2015 жылы бастаған маман бос уақытында бейнелі өнермен айналысады. Білім беру ордасындағы біраз мұрал Назеркенің қолынан шыққан. Ең бірінші салған сөретім ұстаз бен оқушылардан басталды. Өзіміздің директорымыз Жұлдыз Қуанышқызының ұсынысымен басталды сол сурет. Сол ары қарай шабыттанып, екеуміз бірге ақылдасып, неше түрлі хабарлауға жамбытырып, және суреттерді бастадық. Бойындағы дарынын дамытып, табысын арттыру үшін Назерке басқа мекемелерден де тапсырыс қабылдайды. Оның ішінде дәмханалар мен демалыс орындары да бар. Түнгі клубтарға да салған болды, бала бақшаның ішінде де, мектептің ішінде де салған жұмыстарым өте көп. Негізі суреттің үлкендігіне, қиындығына қарамайым, менің шабытыма байланысты. Суретші көбіне майлы және акрил бояуларын қолданады. Өйткені денсаулыққа тиер зияны аз. Көңілім көтеріліп шабытым ашылса, бір апталық жұмысты бір күннің ішінде бітіремін, дейді Назерке. Өзінен үлгі алатын шәкірті көп. Оқушылары сынып жетекшісінің еңбегін жоғары бағалайды. Назерке апай өте суретті әдемі салады. Және маған Назерке апайдың суреттерін айтады. Оның суреттері коридорда, сыныбында да болады. Мектебімізде Назерке апай кез келген суретті жақсы салады. Қолынан шыққан пейзаж бен портреттері өте ұнайды. Бізге бейнелі өнері пәннен сабақ береді. Жалпы ұжым ішінде өнерлі ұстаз көп. Мектеп директорының оқу ісі жөніндегі орынбасары Маржан Алпысбайқызы осылай дейді. Бізде енді жалпы мектебімізде өнерлі ұстаздар өте, шығармашыл ұстаздар өте көп. Атап айта кетсек, Сәулеш Итаятқызы қол өнерден жаңа кілем тоқу, одан кейін бізде ағаш жұмыстарымен жасайтын ұстазымыз бар, Әлімжан ағай, яғни Әлімжан ұстазымыз. Ол кісі де міне шығармашыл ұстаз, жоғарғы деңгейде кәсіби тұлға. Назеркенің бұл өнерін жолдасы да қолдайды. Өйткені келіндік қызметін қатар алып жүруге еш кедергі емес. Өнерлі адамды шектеуге болмайтынын жақсы түсінеді үй іші. Мирлан Алтынбек, Артур Горшняков, хабар 24.